Армысыздар қазақ елі, сіздермен бірге әдеттегі мен қазақтың аружаны. Қазақстан бұл жемқорлар билеген, жемқорлар басқаратын, бір-бірімен тек қана жемқорлық арқылы ғана байланысатын, халқы әділдік көрмейтін елге айналғалы қашан. Иә, жаңа Қазақстан, ескі Қазақстан барлығы да бір жүйе, яғни ешқандай айырмашылығы жоқ. Өздеріңіз білесіздер, осыдан бір жыл бұрын Жанболат Мамай осы билік басындағы, яғни Назарбаевтың жүйесіндегі жемқорларды әшкере етіп, олар туралы фильмдерді арнайы сіздердің, яғни көпшіліктің назарына ұсынған болатын. Жанболат Мамайды сотқа бергендер де, тіпті соттаймыз деп қорқытқандар да болғандығын жақсы білесіздер. Асқар Мамин, Құлыбаевтар, Дариға Әлия, Динара Назарбаевалар, тіпті елдің басымын деп жүрген Нұрсұлтан Назарбаевтың өзінен бастап есігінде жүрген итіне дейін, яғни күзетіне дейінгі барлық бұлықтарын, байлықтарын сіздерге ұсынған болатын. Және осы қаңтар оқиғасынан кейін сол шенді шекпенділердің, яғни шенді деп айтуға келмейтін арсыз, халықтың несібесін ұрлап тонап жүрген жемқорлардың көпшілігі орындарын босатып, елден қашатындары қашып үлгергендігінде жақсы білесіздер. Ал Қайрат Сатыбалды, Қайрат Боранбаев деген сияқтылар қамауға алынған болатын. Тіпті олардың ұшып бара жатқан ұшақтарынан миллиардтаған қаржы табылды деген ақпараттарда жарияланған өздеріңіз білесіздер. Карим Масимовтың де бар байлығын көрсеткен Жанболат Мамай болатын. Сол Карим Масимовтың қаншама виллалары, үйлері, жерлері, қымбат соңғы маркілі автокөліктері тәркіленіп, кімнің қалтасына кеткенін білмейміз, дегенмен тәркіленді деген ақпараттың барлығы ресми түрде, тіпті телеарналардың өзінде көрсетілген болатын. Ал Бауыржан Байбектің әңгімесі әрине бір бөлек. Бауыржан Байбек Жанболат Мамайды сотқа берген болатын. Сотқа бере тұрып, алдын ала сұхбат беріп, өздерінің бұлбұлдарына былай деген болатын. Елбасы әрқашан арың таза болса, адал болсаң, сотқа бер, әділетті сот әділ шешім шығарады деген сынды әңгімесін қарағаларша қарқылдап айтқан болатын. Иә, Қазақстанда Назарбаевтың жүйесімен тұратын, тек солардың сөзін орындайтын, ұлттық қауіпсіздік комитетінің сөзінен асы шыға алмайтын соттардың бар екендігін, қарапайым халықтың ығайына, соның жағына шығатын сот шешімін шығармайтындығын анық белгілі. Осы фильмдерді Байбекке байланысты өшірмегендігі үшін Жанболат Мамай мен оның жары Инга Иманбайдың тіпті жүргізуші куәлігінде алып қойғанын сіздер білесіздер. Яғни біз сіздерді ақпараттандырып, жағдайдың барлығын көрсетіп отырмыз. Ал енді 2000 құжатты сотқа апарып өткізгенде, оны сот қарамай, Байбектің Айжан Ташенова деген сүйкімді де сүйікті адвокаты заңсыз деп, бірақ сотта шешім шығарып берген. Яғни сотта бір емес, екі сот болғанын өздеріңіз де білесіздер. Және сол құжаттардың бірде-біреуін қарамаған судьялар, соттар әлі күнге дейін өз билігін жалғастырып, әлі де заңсыз сот шешімдерін шығарып жатыр. Сол кезде 2000 құжаттың арасында Бауыржан Байбектің заңсыз әрекеттерінің барлығын әшкере етіп көрсетіп, сіздерге де ұсынған болатын. Және сол кезде Казгудың жері туралы да мағлұматты көптеп таратқан болатын. Ал енді міне бірнеше күн бұрын барлық әлеуметтік жерде ресми түрде сайттарда ақпарат тарады. Яғни Бауыржан Байбек Алматы қаласының әкімі болып тұрған кезде Казгудың жерін Құлыбаевқа заңсыз бергендігі туралы. Иә, міне бір жыл өтпестен енді оны мемлекеттік органдардың өзі растап отыр. Және сондай жемқорлардың бірі Нұрлан Нығматулин. Оның да бар байлығын әшкере етіп, отбасының қалай заңсыз байлық жинағандығын, қаншама бизнестерге қалай ие болғандығын, Қарағанды қаласын Аша Алаханында жұмса жұдырығында ұстап отырғандығы туралы көрсеткен болатын нақты дәлелдермен.
Дегенмен бізде әділ, оны тексеретін сыбайлас жемқорлық та, құзырлы органдар да жоқ. Сол себептен олар жазасыз қалған болатын. Бұл Назарбаевтың жүйесінің адамдары болғандығы үшін. Және міне енді тағы да ақпараттар шығып жатыр ресми түрде. Нығматуллиннің ұлын орнынан босатқандығы туралы. Қарап тұрсаңыздар, Жанболат Мамайдың міне айтқан, келтірген жемқорларды әшкере еткенінің арқасы деп қана білуге болады. Себебі соншама нәрселерді көрсетті, таратты, қарапайым халыққа оның барлығын көрсетті. Сіздер қолдап отырдыңыздар, нәтижесін беріп жатыр. Біз жемқорлармен күресуімізді тоқтатпаймыз, ары қарай жалғастыра беретін боламыз. Сіздер біздің осы Демократиялық Қазақстан YouTube арнамызға жазылыңыздар. Тоқаевтың жаңа Қазақстанына емес, біздің құрған жаңа Қазақстанмен өмір сүретін күзге жетейік. Осы видеоларды таратып, қолдау білдіріңіздер. Бізге қолдау білдірем десеңіздер, Каспий Голд номері осы. Рахмет.